Елімізде коронавирустың жаңа штамын жұқтырғандар анықталды. Денсаулық сақтау министрлігінің зерттеуінше, нигериялық ета деп аталатын штам қазірдің өзінде қазақстандық 5 азаматтан анықталған. Қазақстанның 4 өңірінде тұратын азаматтардан жаңа ета штамның белгілері анықталған. Нұр-Сұлтан қаласы, Қарағанды мен Павлодар облыстарынан бір науқастан, ал Маңғыстау облысында 2 адамнан табылған. Нигериялық коронавирустың бұл түрінің симптомдары елімізде бұған дейін тараған альфа және бета штамдарына ұқсас. Науқастың қызуы көтеріліп, жөтел пайда болады және бұл штамда да вирус жұқтырған адам дәм мен иіс сезбей қалады. Айта кетейік, бұған дейін Қазақстанда жұқпалы індеттің Британ, Үнді және Ухань штамдары тараған еді. Ал ета ең алғаш рет былтырғы жылдың 1990-ында Нигерия мен Ұлыбританияда анықталған. Қазіргі кезде әлемнің 77 еліне тарап үлгерді.